Биыл тіл туралы заңның қабылданғанына 30 жыл. Ана тіліміздің абыройын арттырып жүрген сала мамандарына мереке қарсаңында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың алғыс хаты табысталды. Олардың қатарында өңірлік тіл жанашырлары да бар. Ақордадан арнайы жолданған алғысты облыс әкімінің орынбасары Сұлушаш Құрманбекова табыс етті. Тұңғыш президентіміздің бастамасымен қазақ әліпбиін латын таңбасына көшіру жұмыстары жүйелі түрде жүріп жатқан белгілі. Латын графикасына көшіру реформасында еңселі еңбек етіп жүрген жандардың бүгін мерейі тасығанда. Олардың арасында Күлзинат Мейрамбайқызы да бар. Айтуынша жолданған алғыс хат бұрынғыдан да зор жауапкершілік жүктейді. Тіл жанашыр ретінде тілді уағыздау, тілді аясын кеңейту мақсатында жүргізіліп жатқан жұмыстардың нәтижесі шыққан сияқты бүгін. Бұл алғыс хат енді бізді бұдан да көбірек жұмыс жасауға, бұдан да жақсы зерттеулер жүргізуге бізді құлшындырған сияқты. Марапаттау рәсімінде тағы Батырғали Ақпаев, Сәмин Құлбарақ, Гаухар Шеримова және Балмира Мырзабаева сықлы мамандардың да еңбек еленді. Жиында облыс әкімінің орынбасары тағы бір жаңалықтың басын ашты. Айтар болсақ, Тараз мемлекеттік университетінің филолог ғалымдары облыстық тілдерді дамыту басқармасының тапсырысымен жаңа қазақ әліпбиін үйретуге қазәліпби.kz онлайн бағдарламасын дайындаған болатын. Аталған жоба республикалық 10 үздік жобаның тізіміне еніп отыр. Нұрлан Әбдікәрім, Санат Аралбек, Жеті Ньюс.